Армысыздар, қадірменді телекөрермен. Балалық шаққа саяхат бағдарламасының бүгін қонағы ғалым, химия ғылымының докторы, профессор, Қазақстан ұлттық ғылым академиясының академигі Мұрат Жұрынов мырза. Ассалому алейкум аға. Ассалому алейкум. Мұрат аға, сіздің мынау ғылым жолындағы еңбектеріңізді, жұмыс істеген қызметтеріңізді біз білеміз. Бірақ осындай ғалым ағамыздың балалық шағы қандай болды екен? Мына кең байда Қазақстанның қай пұшпағында дүниеге келдіңіз? Қандай ауыл, қай жақтан өстіңіз? Соны білгіміз кеп, осыны шақырып отырмыз. Рахмет. Енді балалық шақты еске түсіру әрбір адамға өзі бір жақсы көңілге саятын жағдай. Мен оңтүстік Қазақстан облысының Арыс деген қаласында, ол кезде ол қала емес, станция болатын, үлкен темір жол станциясы. Сонда дүниеге келдім. 41 жыл 7 декабрьде соғыс жүріп жатқан елдің жағдайы онша емес, мәз емес. Ол кезде біз Қалқажда тұрыппыз. Одан кейін әлгі мен енді өзім айтады ғой, 3 жастан бастап адам есін біле бастайды дейді. Менің есімдегі нәрсе, мен тек қана өзім әжемді көретінмін. Басқа адамды көрмеймін үйдегі. Өйткені олар мен ұйықтап жатқанда жұмысқа кетеді, қалқозың жұмысы. Олар келгенше түнде мен ұйықтап қалам тағы да, сонымен оларды көрмеймін. Әжем ол қалқозың жұмысына алмайды, рұқсат берген, өйткені 80 жаста. Бірақ қарулы адам еді әжем. Таңертең тұрамын, сонан кейін әлгі. Менің есімдегі сол кигіз үй. Қалқозда кигіз үй, бір бөржер деген арық қой, үлкен арық соның жағасында. Сол әлгі таңертең тұрғанда үйде жалғыз өзім жатамын, қорқыныш пайда болады. Содан апа да байқайлаймын ба. Үш жаста. Сонда әкемнің екі тазысы жетіп келеді үйдің ішіне кіріп, екі жағымнан. Біз бармыз ғой дегенде, қорқпа дегенде. Сонан кейін орнымнан тұрам. Ол жануар ғой әйтеуір. Әжептеуір адамды успокоить етіп, әлгі кәдімгідей, содан тұрамын, былай шығамын, сол уақытта ана малға қарап жүрген әжем көріп, жүгіреді бері қарап, ойбай айналайын, мына мен балам тұрып қапты ғой деп. Содан кейін бір есімде үлкен куфайка кигізіп, белін ана арқан жіппен байлап қояды. Соның артын еріп жүремін күнімен, сол огород суарамыз, жаңағы малға шөп салады, су береді, сонымен әйтеуір. Мына соғыста жеңген жеңіс күні есімде. Соны мені киіндіріп, сол колхоздың ортасында ғана неге апара жатыр. Сонан бара жатып, әжемнен сұраймын ғой. Мына жұрттың бәрі бір қызыл бірдеңе жазылған, бір жалаулар алып кетіп баратыр, бәрі қуанышты. Мен сұраймын ғой, не болды? Жеңіс болды дейді. Ал жеңісті мен қалай көзіме елестетемін? Екі бала күреседі, біреуі жеңеді, ол сол жеңіс. Анандай жаңағы соғысты елестете алмаймыз ғой, қайдан білемін мен соғыс. Содан жаңағы колхоздың орталығына бардық. Есімде әлгі онда свет жоқ, светті қалай істейді? Кәдімгі анау малдың тезегі жаңа тазикке тапталып әлгі не кептірілген, соның үстіне керосин құяды да айырменен шаншып қадап қояды да астына от жағып жібереді. Сол бір сағат, екі сағатқа дейін жанады, жайлап, сол жарық береді. Соның жарығымен концерт болды. Енді бір-екі өлеңнен кейін шаршап барғанбыз, мен ұйықтап қалдым. Кейін әйтеуір сол арқалап алып кетті ғой кезек-кезек. Сонда жеңіс деген соны көрдім. Содан әлгі кейін оқуға барар жасқа келгенде біз Арысқа көшіп келдік колхоздан. Жақын ғой енді Арыс. Содан жаңағы оқу басталды мектепте. Арыста өзі темір жол өтеді, үлкен станция. Темір жолдың Шымкент жағындағы бетінде темір жол істейтін жұмысшылар тұрады, негізінен орыстар. Ал ар жағында қазақтар тұрады.
бер жағында әрбір қораға колонка кіргізіп қойған, әрбір көшеде су бар колонка. Ар жағында? Ар жағында бір 500-дей, 600-дей ме үй бар, бірақ колонка бар бұл. Содан жаңағын өшіретін тұрамыз. Үлкен адамдардың өшірет тұруға уақыты жоқ қой. Малға қарай жұмысы бар. Біз балдарды қойып кетеді. Сен өшіретін келгенше жаңа сөйлерде асық ойнаймыз, әлгі тамға алақтырып, доу ойнаймыз, жүреміз әйтеуір құбырдың басында. Ол кезде мынандай бір жағдай болды. Мен кейде ойлаймын, қазір мынау елбасымыз шағын орта бизнесті дамытыңдар, әркім жері болса соны пайдаланып, әлгі күнін көрсін деген де әңгіме айтады ғой. Ол кезде жаңағы арыстың ар жағында жатқан дала бос, ақ дала деген. Март болғанда жаппай егісе кетті, жұрттар жабылып, жарысып. Ол кезде 1 марттан 1-10 мартқа дейін бізді мектепке жібермейді әке-шешеміз. Сол ана бидай егіп жатқанда ана аттың басын ұстап жетектеп жүреміз, жаңағы жүйе-жүйемен сондай-сондай енді кішігірім жәрдем береміз, су тасимыз сол жаққа, сөйтіп жүреміз балдар. Ешек арбамен әлгі егістің себетін бидай тасимыз. Содан кейін 1 майдан парадтан шығысымен парадқа міндеттейді бәрімізді. Ақ шалба, ақ көйлек, қара шалбар кигізіп шығарады. Содан кейін оны шешіп тастаймызда кетеміз жаңа далаға. 10 күн, 15 күн мына шөп кеуіп кетпей тұрғанда шөп шауып алу керек. Өйткені ешкім айлық алмайды. Айлық жоқ, пенсия жоқ, білмейді ондайды адамдар. Малдың өсімінен ғана күн көреді. Мал өсіру үшін бұл азаптың азабы ғой, мал өсіру деген. Мына кейбірде айтады, мына қазақ жалқау деп. Мен жалқау дегенге келіспеймін еш уақытта. Мына мал бағудан ауыр жұмыс жоқ. Иә, дұрыс айтасыз. Күндіз түні тыныштық жоқ қой. Содан әлгі біздің балдар, біздің менің қатарым не істейміз? Малға шөп саламыз, малды суарамыз, соны шөп шабамыз. Үлкендер шөп шабады, енді біз кішкентаймыз, 4-ші, 3-ші, 5-ші класстарда шөп тасимыз ешек арбамен. Аналар салып береді, соны алып, мына қораға кеп тастау керек, ана даладан. 5-ші класс. 5-ші. 11-12 жас қой. Иә. Соны кешке тағы да барып, тағы қалған шөпті ертіп бірге келеміз. Одан кейін бидай орақ бастаған жазды күні. Каникул деген жоқ бізде. Қазір мынау каникул болса бір жаққа барып демалып келдім дейді ғой. Қандай демалыс ол кезде? Демалыс деген білмейді ешкім. Жұмыс. Содан жаңағы бидай орады, соның ішінде жүреміз ғой балдар. Су тасимыз, үйтеміз, бүйтеміз, ешек арбамен сол. Бір есімде қалғаны, кешке қарай бара жатып, енді балдарымыз ғой, ойында бар, әзілде бар, ішінде өмір болғасын. Ана үлкен балдар бізді қорқытады, кішкентай балдарды. Біз ана ешек арбамен бара жатамыз, жаңа өшіретке тиіп, бөшкеге су құйып, апара жатамыз ғой. Бір сай бар, соның мына жағында мүрде бар. Енді сонда ана сүйектер ме, бір сол нелер, жануарлардың сүйектері ме, сол фосфор жаңа жарқырайды ғой. Соны шайтан бар деп қауесет тараған. Сол есімде бір рет екеуміз келе жатырмыз, менің бірге оқыған досым бар, Дүйсен деген. Ана балдар, ересек балдар ояқтан қайтып келе жатады. Соны бізге айтады. Сендерді қазір ана екі шайтан тұр ана жерде, екеуіңді күтіп. Күтіп алады. Жақтарыңнан бір-бір тартып, ауыздарын қисайтып жібереді қазір. Қорыққаны бізді. Біз енді олардың көзі, біз қорықпаймыз деп қоямыз. Ана жаңағы-жаңағы төбенің қасына өткенде ойпырмай жаңағы. Енді ешек арба бара жатыр ғой. Осы тығылып төмен қарап өтеміз ғой, қорқамыз. Бал, кішкене баламыз ғой енді. Сондай-сондай қызықтар. Ал енді оқу әрине мына біз сентябрьде сонда біріншісіне күтетіміз. Қашан мына біріншісіне сентябрь болып оқу барамыз. Жұмыстан қашан құтыламыз. Аға, отбасы жайында айтып кетсек. Үйде қанша бала болып еді? Әкеміз қандай болды? Анамыз қандай болды? Енді менің әкем елде беделді кісі болған. Сельсоветтің төрағасы болды, бірінші райондарда. Бірақ мынау қазіргіше заманауи білімі болмайтын. Ол арабша жақсы білетін, латынша жазатын. Мынау енді қазіргі кириллицаны да білетін, бірақ онша жақсы білмейтін.
Сол кейін еді, соғыстан кейін білім алған, білімді адамдар көбейіп кетті ғой. Оны кейін бұл кісі жаңағы әлгі сельсоветтің бастығы болып жүретін жұмыстарынан қалды. Соны темір жолда қарапайым жұмысшы болды. Башмашник деген мамандық болады. Ана вагондарда жоғарыдан төмен қарай жібергенде тоқтатқанда бетіп астына қоятын несі бар. Сен өзінің соғыста бірге болған бір құрдасы бар, татар. Ол жолдың ар жағында тұрады, біз мына жағында тұрамыз. Сол анда-санда келеді жолдан өтіп, темір жолдан менің әкеме. Менің әкем ана қоңсыларды жинап, кейде қой сояды, жаңа сөйтіп, үлкен тамақ беріп, менің досым кеп қалды деп, тамыр дейді. Содан ода жаңағы кезінде қызметті істеген, бірақ жоғары білім жоқ, содан төмендеп қалған қарауыл бопты, ана көмір складына қарауыл бопты. Соны менің әкеме айтады ғой мақтан. Сен білесің ба дейді. Мен анау көше бар ғой дейді ана складым мен. Содан кешкі сағат 8-ден кейін бір адамды өткізбей қоямын ғой. Сесе менің әкеме айтады, ой, мына татардың айтқанын қара. Мен мына жақтан Ташкентке қарай бір пойызды жібермей қоямын керек болса дейді. Ана башмашник қой. Мен пойызды өткізбей қоямын дейді. Сөйтіп әзілдейтін. Үйдің үлкені балаңыз бар? Енді менің үлкен әпкем бар, қарындасым бар, мен ортасында, мен ұлдан жалғызбын. Содан кейін енді әжем сол еркелетіп өсірді, жалғыз бала деп. Енді сол мектепті жақсы оқыдым. Содан кейін жоғарғы класстарға барғанда спортпен шұғылдандым. Жеңіл атлетикамен 1500 метрлік қашықтыққа жүгірдім, диск лақтырдым, ядро етердім. Сондай мынау арыстың сборная командасында болдым. Мынау мен енді өзім Өскеменнің жігітімін. Біз жақта менің балалық шағымда есіме түсіре алмаймын, бір мысалы Наурыз немесе бір ораза ұстау деген нәрседен сәл алшақтау болды. Енді кеңес одағында тұрып. Иә, иә. Бірақ оңтүстікте оны емес болады. Мен енді балаларды не істеймін? Сол балалық шағыңызда сондай бір естелік бар ма? Естелік болғанда былай, енді сол кездерде біз жаңағы сол 4-ші класс, 3-ші, 5-ші класс оқып жүрген кезде ораза осы жаз айларына келді. Күн ыстық, күн ұзақ. Сол менің әжем ораза тұтатын. Содан ана күн батар кезде мені қайта-қайта жұмсайды. Күн батты ма көрші деп. Мен дуалдың басына шығып қараймын жаңағы. Күн батты десем, содан қуанып, ой айналайын, жақсы болды ғой деп. Ауыз ашып су ішеді. Міне кешке жарамазан айтамыз. Балдар жарамазан айтып, сол ақша жинаймыз кейде. Тиын береді ғой, тиын береді. Соны жинап-жинап бір футбол ойнайтын доп аламыз жаңағы. Анандай үлкен доп емес, сол ана кәдімгі де соны футбол ойнаймыз. Сол ұйымдасып сонда ақша тиынды жинап жүріп, сол футбол ойнау үшін доп алатынбыз. Сол есімде. Ал енді жалпы Наурыз келгенде, Наурыз көже дейді, ода бұл айт дейді, құрбан айт, ораза айт дегендер біздің ауылда кеңінен болды. Әкемізден сескенетін кездеріңіз болды ма? Үйде кімнен? Ойбай, қорқамыз ғой әкемізден. Әкемізден, шешемізден де. Кейде мынандай болады ғой бір. Ойын баласымыз ойнап жүріп, ана сабақты дайындап үлгермей қаламыз. Соны кейін барғымыз келмейді, өйткені мұғалім ұрсады. Жаман баға қойып қояды. Оны бүлдіргім келмейді жаңағы. Содан жаңағы әжем айтам ғой, мен ертең бармай ақ қояйыншы. Содан жаңағы онда дейді, сен мына көрпені жамылып жат дейді. Әжем айтады. Сол біздің менің жатқанымды көріп, әкем мынау не қылып жатыр дейді ғой. Шешем де ғой, бармайсың ба мектепке? Сонда әжем шығады ғой. Сырылдап. Бұл баланың басы ауырып жатыр, тимеңдер. Деп қорғап қалады. Сонан кейін олар жұмысқа кетеді, сонан кейін тұрамын ғой. Сонан кейін шай ішіп болғаннан кейін айтамын ғой, әжем мен асық ойнап келейін барып. Ана әкем көріп қойса ұрсады ғой, сен ауырып қалдым деп жатырсың ғой. Абайдап ойна, көрінбей ана аяққа барып. Әже деген сондай ғой, әже деген керемет. Мынау балалық шағымызда ойын көп болды біздің. Қазір енді балалар көбінесе үйден шықпайды, жаңа экранның алдында немесе телефон дейді, басқасы дейді. Біздің кезімізде қозғалыс ойындар көп болды. Бірақ соның ішінде мен өзім футбол ойнағанды жақсы көрдім.
Бір балалар бар, асықтан ойнаған кезде, үйірген кезде жаңағы бәрін озып тұратындар болады. Сонда өзіңіздің өміріңізде бір ерекше ойыныңыз болды ма? Енді асықта да ойнадық, футболда да ойнадық. Сол балдар не тура келсе, соны нетіп жүрдік қой. Ал енді асық ойнағанда мынандай болды бір. Біздің бір жас мұғалым бар еді, суреттен, өлеңнен, өнерден сабақ беретін. Өзі жас. Сол біздің ауылда тұрады, сол бізбен бірге кешке асық ойнайтын. Мұғалымымыз. Менің бір жездем бар, темір жолды істейтін, өзі бір қолы икемі бар, мастер еді. Менің сақамды бұрғымен тесіп, ертіп қорғасын құйып қоятты, соны анау қорғасынды көрсетпейтін қып, анау сүйекті майдасын кілейлеп жапсырып, соны кейін полировать етіп қояды. Саха ауыр, ұрсаң ұшырып жібереді любойын. Жұрттың бәрі қарайды, мынау қорғасыны бар ғой, қорғасыны бар болса ойнатпайды. Мен айтамын, қайда қорғасын? Қорғасын жоқ, жан жездеп содан әлгі мұғалім менің сахама қызығып бір күн айтты, үш табан деген ойын болады. Саха бес рет алшыстан тұрса, маған айтты, бес рет тұрды сенің сахаң. Сен мына газетін оқымадың ғой, жаңадан шықты. Егер саха бес рет тұрса, оны конфисковать ету керек деп, мен сахамда қойды. Ол бірден кез білген ғой яғни. Жоқ, өзі ойын ғой бәрі енді. Ойына шығарып айта сала, әйтпесе былай сұраса да беремін ғой. Мұғалымға қалай бермейсің ол кезде. Сондай бір қызық ойындар болады. Жаңа сіз сабақты жақсы оқыдым деп айттыңыз. Неге химия? Ол былай болды. Химияны таңдаған себебіміз 59-шы жылы біз мектеп бітірдік. Сонда Хрущев жаңадан бір коммунизм деген не деген Лениннің определениесіне бір сөз қосты. Ленин айтады ғой, коммунизм деген ол советская власть плюс электрификация деп. Хрущев соған қосты, плюс химизация деп қосты. Содан химия деген құдай самасын бұл жаңадан мамандықтар ашылып жатты, жаңадан конкурс деген ең күштісі химияда, химия заводтар салынып жатыр. Содан бәріміз химияға бұрдық қой. Жалпы мен теміржолшы болғым келетін жаңа. Соны мен ойлап едім. Теміржолшы болмаған себебіміз Қазақстанда теміржол жоғары оқу орны жоқ. Техникум болды Алматыда. Балалық шағыңызда есіңізге түрсеңіз, сол әкеміздің сізге айтқан немесе анамыздың осындай адам болуға тәрбиелеген ақылдары болды ма? Енді бала кезімізде былай айтатын, әжемізде, әкемізде, шешемізде жақсы оқысаң адам боласың. Үлкен қызметте боласың. Жаман оқысаң, анау темір жолға барып, аузың бұрның май-май болып жүресің дейді. Бұл ең әлгі өтімді тәрбие басы болды. Жаңағы алға қарай теретін. Шешеңіздің жаңағы анамызды айтып отырмыз, әжемізді айтып отырмыз. Негізі сол кісілерді өзіңіздің бала кезіңізде, кейінінде, сол кісілерді тірі кезіндерінде қуантқан кезіңіз болды ма? Әрине. Мен студент болып жүрген кезімде мақтаға апарады. Сенді бізді ауылдың балдары мақта тереміз ғой, жақсы тереміз. Ана қалан балдары теремайды, план орындаймайды. Сол бригадерден, неден ұрыс естіп жатады мұғалымдардан. Біз ана мақта теріп, екі планға дейін теріп тастаймыз ғой. Содан мақта теріп, ақша тауып, сон шешеме Оренбургский платок дейтін болады ғой, жұмсақ, осы базарды сатып, содан бір жақсы орамал алып бердім. Соны шешем баламның әперген орамалы деп тастамай киіп беретін. Мен барсам, обязательно орамал тартып береді. Біздің мынау экраннан қарап отырған жас өспірім балаларымыз, мысалы үшін, сіздің балалық шағыңызды беріңізге 3 жастан күпәйке байлап алып, апамыздың қасында жүріп, ана үйіңізге ешкім жоқ кезде келген екі тазынды көріп, сол айту тәуба, үйде адам болмаса да сол қасыңызда аңдып жүрген жануарлар бар. Сол ғой деп өстіңіз, әкенің тәрбиесін көрдіңіз. Сосындай мен ойлаймын, сіздей азаматтың балалық шағы қандай қиын болғанының өзінде де осындай әке, осындай шеше, анандай әже тұрған кезде сіз сияқты қалым болу керек деп ойлаймын. Енді біздің осы балалық шаққа саяхат бағдарламаға уақыт бөліп келгеніңізге мың да бір рахмет. Жұмыстарыңызға табыс тілейміз.
Рахмет. Әр уақытта мына жақсылыққа кенеле беріңіз. Аман есен болыңыз аға. Ал енді құрметті телекөрермен, балалық шаққа саяхат бағдарламасына арналған уақытымыз осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.